Сәлем қыздар, біз сіздермен бүгін мен өзім кафеде жасап жүрген керемет пиццаны жасайтын боламыз. Бізге ең алдымен 180 грамм жылы су және ұн және дрожжбен шекерді бір қасықтан осылай салып аламыз кесеге. Үстіне жылы суды құйып қоямыз. Біз опора жасайтын боламыз. Жақсылап араластырып, су қатты ыстық болмау керек, жылы тым болу керек. Осылай шекер екеуін жақсылап араластырып қойып қоямыз, ол өзінше көтерілетін болады. Оған дейін жылы суымызға тұзымызды саламыз. Мінекей бізде уже дрожжымыз да көтерілді. Қараңыздар, осылай ашу керек, опора деген осы. Оған дейін ұнымызды саламыз. Менде мына жерде ұн електен өткізілген және өлшенген. Барлық граммдарын астына описанияға жазып қоямын. Сонан соң мінекей дрожжымызды саламыз. Әбден көтерілген, әдемі болып тұр қазір. Одан кейін зәйтүн майымызды құямыз. Енді барлығын жақсылап араластырып, арасында ешқандай түйіршік қалмайтындай етіп илейтін боламыз. Бізде өте әдемі тесто пайда болады. Тым қатты емес, тым жұмсақ емес, өте әдемі болады. Осыны енді біз ашытып алуымыз керек. Тым қатты пиццаның қамыр ашып кетудің керегі жоқ. Шамалы ғана, енді ашқан кезіне уже жұмыс жасай беруге болады. Осылай бетін жауып пищевоймен жақсылап сыртын орап қойыңыздар. Ары кеткенде 15-20 минуттың ішінде бізде уже қамырымыз дайын болатын болады. Одан кейін қамырымызды дайын болғанын тоңазытқышқа сақтап та қоюға болады. Осыны есте сақтаңыздар. Мінекей бізде қамырымыз ашыды. Енді бұл тесто бізде 2 пиццаға арналған, сондықтан дәл ортасынан 2-ге бөлетін боламыз. Ортасынан 2-ге бөліп, доп-домалақ етіп зуалалаймыз. Енді осы жерде ары қарай қамырды қалай жаю деген сұрақ туады. Енді қыздар көбісі оқтауменен жайып жатады. Біз көбінесе қолменен жая береміз. Үстінен басып, мінекей осылай шеттеріне қарай бортиктер шығарып, дәл осылай қолменен жасасаңыздар болады. Оқтаумен жайып жүру міндетті емес. Тек қана осы шеттерін шамалы қалыңдау етіп, ортасын жұқалау етіп, осылай жая бересіздер. Және өздеріңіз кез келген қалаған таваларыңызға, формаларыңызға қойсаңыздар болады. Бізде осындай арнайы сетка форма, осы сетка формаға салатын боламыз. Мінекей қамырымыз дөп-дөңгелек болды. Астына ешқандай май жақпаймыз бұл формаға, және астынан ыстықта жақсы өтетін болады. Осылай шеттерінен бортиктер қалдырыңыздар. Кейбіреу қыздар өріп жатады. Өрулеріңізге де болады, ол өз қалауларыңызша жасайсыздар. Және кішкене майонезбенен кетчупымызды жағып, араластырып, екеуін барлық жеріне жеткізіп жағып шығамыз. Және сіздер колбасамен, фаршпен қалауларыңызша жасай бересіздер. Тесто тек қана біреу. Біз осы жерде колбасамен және грудинкамен жасадым 2 түрін. Және бетіне сырды міндетті түрде моцарелла болуы қажет. Моцарелла сыры нағыз пиццаға арналған сыр. Дүкенге барсаңыздар, өздері моцарелла сыры десеңіздер, сіздерге тауып беретін болады. Осылай жақсылап тұрып үгітеміз. Терканың кішкене көзінен өткізіп алыңыздар. Басқа сырлар жарамайды қыздар. Басқа сырлар қатты болып қалады. Тек қана осы моцарелла сырымен жасайсыздар. Біз бұл жерде 180 градуста пешке жібердік. Бізде арнайы пиццаның пеші емес, торт пісіретін воштың пеші. Міне соған пісіріп жатырмыз. Астыңғы жағына, төмендеу жағына қою керек. Міне бізде пісіп шықты. Осылай сырымыз әппақ болып еріп кетуі қажет. Ас болсын, баршаңызға міндетті түрде жасап көріңіздер.